Жұма күні әдейлеп рейт ұйымдастырған жергілікті полиция қала мешіттердің алдындағы қайдашылардың жолын кесті. Алақанын жайып, садақа сұрағандардың жолын байлап, қоғамдық тәртіпті бұзғаны үшін қамауға алды. Қайыр тілеп жүргендердің басым бөлігі көп балалы аналар. Рейт кезінде бұл азаматшаларды сөзге тартуға тырыстық. Айтуларынша, бала шағалары мектепке дайын емес, яғни керге киім кешектері және оқу құралдары жоқ. Мен бір сумка алған жоқ. Қанша бала шағамыз бар? Алтау бала шағам бар. Қазіргі жағдай жоқ, отырып қалдым. Жалпы рейд барысында полицейлер қайыр тілеп жүрген 10-нан аса адамды қамауға алды. Олардың арасында мүмкіндігі шектеулі жандар, кәмелеттік жасқа толмағандар және көп балалы аналар бар. Қоғамдық тәртіпті бұзғаны үшін олар әкімшілік жазаға тартылып, 5 айлық есепті көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуі тиіс. Өз елімізде жүрген қайыршыларға, оларға біз әкімшілік құқық бұзушылықтың 449 бабы бойынша біз айыппұл саламыз оларға. Бірінші салғанымыз жәндегі 5 айлық есепті көрсеткіш, ол 10605 теңге. Оны аптасында төлесе жеңілдігі бар, 50% төлейді. Ал жылына 2 рет қайталанып жатса, біз оны 2 рет толтырып, ол өзіміздің азаматтарға, жа, Қазақстан азаматтарға. Сотқа жолдаймыз, әкімшілік мамандандырылған сотқа. Айта кетейік, жыл басынан бері жергілікті полицейлердің ұйымдастыруымен 20-дан аса рейд өткізілген. Нәтижесінде 100-ге жуық азамат құрықталған. Енді құзырлы орган өкілдері қоғамдық тәртіпті бұзғандар үшін әр жұма сайын рейд жұмыстарын өткізбек. Лаура Нақызы, Нұрғали Қожаналиев, Тілшат Адашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.